Бүгін түс кезінде Талдықорған қаласында жаңбырлы дауыл соқты. Бас аяғы 10 минуттың ішінде бірқатар нысандар бүлінген. Қазір қалада жарық жоқ, сондықтан өңірдегі тілшіміз Олжас Керейханмен тек телефон арқылы байланысуға мүмкін болды. Табиғаттың тосын мінезінен қаладағы бірқатар нысандар зардап шеккен. Көп қабатты үйлердің шатыры бүлініп, көшедегі тоғайларды тамырымен құлатып кеткен. Кейбір биік тоғайлар жеке үйлерді басып қалған. Электр сымдары да үзілген. Ал қаланың шығыс аудандарындағы бірқатар үйлер мен коммерциялық және мемлекеттік мекемелерде электр жоқ. Орталық көшелерде бағдаршам істен шыққандықтан кептеліс болып жатыр. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасы мен коммуналдық қызмет мамандары топ-топқа бөлініп көшелерді қираған ағаштар мен құлаған жарнама баннерлерінен тазартып жатыр. Әзірше дауылдан жарақат алып немесе зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ. Ал дауылдың күші қаншалықты болғаны әзірге белгісіз. Жалпы дауылдан қаншалықты қаланың зардап шеккені және бұл туралы ақпаратты келесі жаңалықтарда толықтырып айтатын боламыз.